Хабарымыздың соңында спорт жаңалығы. Өткен демалыс күндері Петропавлда балалар және жасөспірімдер спорт мектептері арасында шаңғы жарысынан облыстық сайыс өтті. Байрақты додада өңіріміздің 8 ауданының спортшылары 3 жас аралығы бойынша сынға түсті. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған жарыста Борки кентіндегі шаңғы жолына өңіріміздің мықты спортшылары шықты. Мұндай сайыстарды өткізу бүгінде дәстүрге айналған. Дәл қазір облысымыздың 100-ден аса шаңғышысы бірінші орын үшін таласу үстінде. Сегодня у нас проходит второй. Бұл жарыстар арнайы тәуелсіздік күні қарсаңында өткізіліп отыр. Бүгін сайыстың екінші күні. Кеше 3-5 және де 10 шақырым қашықтықта жарыс болса, бүгін 3 айналымда 4 шақырым эстафетасы. Мамлют ауданының спортшысы Рустам Набиуллин шаңғымен 3 жыл бойы айналысып келеді. Жас спортшы бұл жарыстардың бірнеше дүркін чемпионы. Бүгінде ол жеңістен дәмелі. Сол себепті де алдын ала қызу жаттығу үстінде. Кеше 10 шақырым қашықтықта жарысып бірінші келдім. Бүгінде жеңімпаз атануға тырысамын. Қарсыластарым осал емес, дайындықтары мықты, бірақ үздік атануға барымды салам. Жалпы сайысқа қатысушы ер балаларға 3 айналымда 4 шақырым, ал қыздарға дәл осы қашықтықты 2 айналымда бағындыру қажет. Әзірше 2 күндік жарыста 294 ұпаймен Қазбек Байболов атындағы мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушілері алда келе жатыр. Трассы подготовлены по всем требованиям. Жарысты өткізуге арналған жол жақсы дайындалған, ауа райы да қолайлы. Спортшылар жоғары деңгейде өнер көрсетуді. Мәрен алғашқы болып кескен шаңғышыға ереже бойынша жазылған ұпай еншіленеді. Ал сайыстың қорытындысында барлығы қосылып, команданың жарыста жинаған жалпы ұпайы шығады. Десе де жарыс қорытындысы бойынша Қазбек Байболов атындағы балалар және жасөспірімдер спорт мектебі екінші орыннан ғана көріне алды. Алтын алқаларды Мамлют ауданының спортшылары тағынып кетті. Ал үздік үштікті Ақжар ауданы тұйықтады. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер медаль, кубок және де дипломдармен марапатталды. Риат Шони, Жұлдызбек Ермеханов, муниципалдық телеарна.